14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі ауласына аяқ басқаннан ақ бірден өзгеше бір ауран аңғарасыз. Ұстаздар мен оқушылар мектепке келген әрбір адаммен ждахаттана амандасады. Бұл білім ордасы 2013 жылы оқушыларға есігін айқара ашқан. Биыл мектебімізді 134 оқушы бітіреді деген ойдамыз. Жалпы былтырғы жылы бізде 97 оқушы болған, биылғы бітіретін түлектеріміз саны сол былтырғы қарағанда көбірек. Негізі осы енді мектебіміз үш рет түлектер ұшырды. Әрине оқушыларымыздың басым көпшілігі жаңағы бізде медицина саласын таңдайды және Назарбаев университетіне көп тапсырады. Зияткерлік мектептердің жұмыс жасағанына 10 жыл толып отыр. Биыл мында өте үлкен ауқымды жұмыстар атқарылды. Қазір осы оқу бағдарламасының осы мойындау басқа университеттермен, басқа мемлекеттермен мойындату процесі жүріп жатыр. Бүгінде мұнда 697 бала білім алып жатыр. Мектепке 7-ші сыныптан бастап арнайы байқау жүйесімен қабылданады. Олар қатаң талаппен іріктеу емтиханынан іркілмей өткен талапты, талантты алғыр ұл қыздар қазақтың ертеңі. Біз ағылшын тілін ғана жетік меңгеру ол жеткіліксіз. Сол себепті біздің мектеп бізге екінші шет тілін де үйретеді. Яғни кез келген оқушы француз, қытай немесе неміс тілін оқи алады. Осы мүмкіндікті тиімді пайдалану мақсатында 9-ші сыныпта мен де неміс тілін оқуды бастадым. Сонымен 2017 жылы Гёте институтының ұйымдастыруымен жастар алмасу бағдарламасына қатысып, біз жеңімпаз атандық. 2017 жылы Германияның Хенигсдорф қаласында неміс достарымның үйінде 2 апта тұрсам, біздің ол жақтан Германиядан 2018 жылы достарымыз қайтадан Шымкентке келді. Біз Түркістан облысының көрнекті жерлерін көрсетіп, қазақ халқы қалай өмір сүретінін көрсеттік. Әрине, мен химия-биология бағытын таңдаған себебім болашақта медицина саласында кардиохирургия саласын қатты дамытқым келеді. Бұл менің балалық шағымнан бергі арманым болатын. Әрине, жүректің ауруларын емдеу, адамдарға жаңа өмір сыйлау ол мен үшін өте құрмет. Сондықтан да мен осы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебіне келіп, өзімнің білімімді шыңдап, жоғарғы оқу орнына түсіп, ары қарай ілім білім ала берсем деймін. Ең басты ерекшелік білім беру мазмұнында. Зияткерлік мектептерде әлемдік тәжірибелердің ең үздік үлгілері жинақталған оқу бағдарламалары жұмыс істейді. Оқушылар қазақ, орыс және ағылшын тілдерін бірдей деңгейде меңгеріп шығуы міндетті. Мектебімізде тапсырылатын емтиханның нәтижесі бойынша Foundation бағдарламасынан секіріп өтіп, бірден бакалавриат бағдарламасына қабылдайды. Яғни бірінші неге Foundation-ды оқымай, бірден неге бакалавриатқа қабылдайды. Сол сияқты қазір неде Гонконг университеті, қазір міне Кембридждің әлемдегі әйгілі бір университеттердің бірі Кембридж университеті де, олар да бірден бірінші бакалавриаттың бірінші курсына қабылдайтын болып жатыр. Ол дегеніміз біздегі қазіргі мына оқу бағдарламаларымыздың осы бүкіл әлемдік стандартқа сай екендігін көрсетеді. Аталған мектептің үлгі алатын тұстары көп. Күніне бір сабақ көлеміндегі уақыт арнайы кітап оқуға бөлінеді. Мұнда ең үздік оқу әдістемелік құралдар, отандық баспадан шыққан классикалық және көркем әдебиеттің алтын қоры іріктеліп алынған. Кітапхана қорына Шымкент қаласындағы мектептердің де кітап мұрағаттары кіргізіліпті. Кітапхана қорында бүгінгі күнде 31 мыңнан астам кітап қоры бар. Оның ішінде үш тілде ағылшын, қазақ, орыс тілдерінде кітаптар өте басым. Ал және де балаларға қосымша білім берілетін қытай, француз, неміс тілдерінде кітаптар жаңадан қосылып жатыр, корей тілінде кітаптар келіп жатыр. Кітапханамызда бірнеше жоба жұмыс жасайды. 100 кітап жобасы, буккроссинг жобасы жұмыс жасайды, букстарт деген жобалар жұмыс жасайды. Бұл жобалардың балаларға келер өте көп, өйткені бұлар әлеуметтік жобалар. Бұл жобалардан басқа бізде кітапханамызда белсенді әдіс тәсілдер қолданылып отырады. Ол әдіс тәсілдерді біз Сингапур, Оңтүстік Корея, АқШ, Финляндия елдерінен
енгізіп отырмыз. Өйткені ең білім жағынан озық елдердің қатарында болғандықтан сол елдердің жаңағы белсен тәсілдерін кітапханамызға енгізіп отырып, балалармен жұмыс жасап отырамыз кітапханада. Мектептегі кабинеттердің де жабдықталуы талапқа сай, заманауи қажеттілікке сәйкес әдістемелік құралдармен, ақпараттық технология көздерімен қамтылған физика, химия, биология кабинеттері тәжірибелік сабақты әлемдік деңгейде өткізуге мүмкіндік береді. Екі апта бұрын мен Кембридждан келдім. Оларда оқытатын орта мектептер және жоғары мектептерінде физика сабағы қалай оқытылады және бізде қалай оқытылып жатыр, соны салыстырып, анализ жасап, біздің озған тұсымыз қайсы, кенже қабатқан тұсымыз қайсы, және оны қалай жетілдіреміз деген мақсатта барып, екі апта іс тәжірибеден өттім. Ең басты артықшылық біздің саладағы физика және математика бағытында өте тереңдеп өтеді екенбіз негізінен. Есеп шығару, олимпиадалық есептер шығару, күрделендіру. Ал енді үйренетін тұстарымыз кішкентай ғана білгенді өмірге қалай жай қадаммен енгізуге болады, практикаға қаншалықты жақындау керек. Және сұрақтарды, оқушыларға сұрақ беру қалай болу керек, одан күтілетін нәтиже қандай болу керек. Және бағалау үрдісінде көптеген өзгешеліктер бар, және соны үйреніп келдім десем де болады. Дипломы бар кез келген адам мұнда жұмысқа орналасуға құқылы, тек іріктеу негізінде қабылданады. Оларға қойылатын талап жоғары. Химия, биология бағытындағы ұстаздар қауымы өте білікті. Білімнің дәуірлеген тұсында мұғалім жаңашыл, көшбасшы, зерттеуші болуы керек. Ескі бағдарламамен салыстырғанда өте айырмашылық өте көп. Себебі алдын мен жалпы орта мектепте жұмыс жасам, ол кезде бізде негізінен оқып жатқан материалды не үшін қолданатынымды түсінбедім, тек қана негізінен емтихандарға ғана бағытталған болатын. Ал бұл қазіргі кезде біз қолданатын бағдарлама негізінен өмірлік маңызды тақырыптарды және адам денсаулығы, қоршаған орта соған байланысты негізі бағытталған. Жас мамандар көп, және оларға былайша айтқанда жалпы барлық материалдық жағынан, базалық жағынан бәрі қамтылған деп ойлаймын, бәрі қарастырылған. Барлық мүмкіндіктер бар негізі. Өзін жан жақты көрсетуге, дамытуға мүмкіншілігі бар. Физика, математика, химия, биология пәндерін 7-9 сыныптарда алдымен қазақстандық және шетелдік мұғалімдер бірлесе жүргізеді. Сабақ барысында берілетін білім мазмұны қазақ, орыс тілінде және шетелден келген мұғалімнің көмегімен ағылшын тілінде беріледі. Осылайша 10-11 сыныпта бұл пәндерді тек шет тілінде оқытуға бағыттап дайындайды. Оқушылар әлем елдеріне барып оқуға түсуге мүмкіндік алуы керек. Балалар үйімен серттесе отырып, көптеген жобаларды іске асырған болатын. Осы орайда мен балаларға ағылшын тілін үйретуге белсене атсалыстым. Сонымен қатар мен 2015 жылы әлемнің арт конкурсында бірінші жүлделі орынға ие болдым. Сонымен қатар мектеп табалдырығында көптеген жобаларға қатыса отырып, қазірде журналистика, сонымен қатар көптеген эфирлерді жүргізе отырып, өзімнің білімімді тек академиялық тұрғыдан ғана емес, сонымен қатар өзге де дағдыларды дамыттым деп айта аламын. Жуырда Шымкент қаласының әкімдігі мен Назарбаев зияткерлік мектептері арасында ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Қос тарап білім ошағының озық тәжірибелерін қаладағы басқа мектептерге тарату және Шымкенттегі инновациялық оқыту сапасын арттыру жайын сөз етті. Қала әкімі бұл орайда зияткерлік дербес білім беру ұйымына сенім артып отыр. 20 жетекші мектеп таңдалып алынды. Енді біз сол 20 жетекші мектеппен өте тығыз түрде жұмыс жасаймыз және басқа мектептермен де сол әрбір апта сайын бізде мектебімізде осы облыс қала ұстаздарына арналған шеберлік сағаттарда тағы да басқа сондай тәжірибе тарату жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар бізде мектебімізде өте көп жаңағындай басқа да жобалар іске асырылған. Ол мысалы Википедия жобасы, ол жаңағы Википедияның қазақша контентін толтыру мәселесі және TEDx жобасы. Сол бойынша бізде осы қаланың оқушыларымен және облыстың оқушыларымен оны ай сайын жүйелі түрде жұмыс атқарылып келе жатыр. Шәкірттердің жан-жақты қабілетін ашу, шыңдау үшін мектепте 44 үйірме жұмыс істейді. Ұстаздардың оқу процесінде пайдаланатын әдістері баланың интеллектуалды потенциалын арттыруға бағытталған. Ғылыми жағынан дамыту жағынан да ойланамыз. Демек, өнерін ғылыммен ұштастыру мақсатында балдар дайындаймыз. Демек, балдар алдымен актуалдық проблеманы іздейді, соны және шешу жолдарын іздейді. Оның үстінде
бірінші жобалар ұсынып жатырмыз. Балдардың өзінің қабілетіне қарай қажет жобаны таңдап, соны іске асырады. Әрине, олар іріктеу өтеді, іріктеу мектептің ішінен, және республиканың ішінен, одан кейін уже халықаралық деңгейге өте береді. Жобаға қарай байланысты. Балдардың өзінің қабілетіне қарай үйім таңдайды. Көркем өнер, механикалық жағы бар, информатика пәні бар, робототехника бар. Мен өзім балдарды жоғары сыныптардан көбінесе таңдаймын. Себебі олардың білімі уже жоғарылау болады да. Және көбінесе жобалаумен жұмыс жүремін. Оны техника және физикамен сәл байланыстырамын және өнер пәнін. 10-шы сынып оқушысы Әсем Мылтықбай ерекше бомбер күртеше жасаған, ішіне арнайы тоқ жүргізілген. Жапондықтар күртешені салқындату және жылыту үшін аккумуляторды қолданады екен. Оның салмағы ауыр және бүйрекке зиян келуі мүмкін. Ал Әсем мен жетекшісі Нұрғали Әуезов адамның денсаулығына зиян тигізбес үшін пельте элементін пайдаланған. Сондай-ақ ол жауын-шашынды күндері адамға кері реакция бермеу үшін ішіне қосымша кеудеше тіккен. Өнертапқыш қыз осы жобасы арқылы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының грантын жеңіп алыпты. Қазақша аударған кезінде ол қыз және жаз деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл көртешенің негізгі мақсаты ол қыз уақытысында жылу береді, ал жаз уақытысында салқынды береді. Ол екі қызмет атқарады. Яғни біреуі жылыту, екіншісі салқындату болып табылады. Ол қызметті біз мысалға бұл жерде бәсеңдеткіш модулі орналасқан. Бәсеңдеткіш модулі арқылы біз көртешенің қосамыз және де оны температурасын реттеп отырамыз. Сонымен қатар бұл қосылған кезінде мына жерде кішкентай қалташаларында батарейкалар орналасқан. Ол литий-ионды батареялар. Мысалға элемент пельте ол яғни батарея көзіне қосылған кезінде, энергия көзіне қосылған кезінде бір жағы салқын болады, ал келесі жағы ыстық болады. Тамаша. Кітапта бар біліммен шектелуі бүгінгі заманда жетістік емес. Шәкірттер оқудан бөлек бойына жауапкершілік, адалдық, ұлтжандылық сынды құндылықтарды сіңірген. Бұл стенд Қазақтың ұлттық аспаптары деп аталады, және де мұнда бізде Қазақтың ұлттық аспаптарының 12-сі орналасқан, және де әртүрлі типтердегі, яғни ыспалы, үрлемелі, шулы немесе шертпелі секілді аспаптарды орналастырдық, және де халыққа танымал домбыра қолқоп секілді аспаптардан бөлек 10 аспап орналасқан, және де ерекшелігі бұнда бізде тек қана түрін ғана көріп қоймай, атын оқып қана қоймай, біз оны аспаптардың дыбысын ести аламыз. Мысалға домбыра пернесін бассақ, домбыраға тиесілі күй ойнайды. Сонымен қатар кез келген аспапты бассақ, біз жай ғана дыбысын емес, яғни Қазақтың ұлттық күйлерін естуге мүмкіндік аламыз. Біздің балаларымыздың әртүрлі қасиеттеріне мысалға кейбір балалар көру арқылы, кейбір балалар ұстау арқылы, кейбір балалар есту арқылы ақпаратты қабылдайды. Яғни осы қабілеттерін бәрін ескере отырып, осы стендте жан-жақты қарастырдық. Педагогтар баланың ойлауын, сөйлеуін дамытып тыңдауға тәрбиелейді. Бізде оқушылар физиологиялық жағынан сау, бірақ бір-бірін тыңдағысы келмейді. Ол негізінен сабақ барысында қалыптасады. Бала өз ойын тұжырымдап айта алатын деңгейге жетуі тиіс. Бүгінгі мектептің мақсаты осы болуы керек. Біздегі бұл лабораториялық жұмыстың негізгі мақсаты трансформатордың жұмыс істеу принципін түсіну және де осы арқылы оның пайдалы тер коэффициентін анықтау. Бұның негізгі жұмыс істеу принципі электромагниттік индукциямен және оның параметрлік эффектісіне негізделген. Алғаш рет орамдағы айнымалы тоқ магниттік ағынды пайда қылады, ал сол арқылы екінші жақтағы электромагниттік күштер әсерінде электрондар қозғалады. Сол арқылы екінші жақтағы кернеу өзгереді. Осы арқылы біз қуатты жоғалтпаймыз. Ұзақ арақашықтарға электр энергиясын жіберу үшін осылайынан кернеуді түсіріп, тоқты азайтамыз. Осы арқылы қуатты жоғалтпаймыз. Бұл жерден түлеп ұшқан түлектер Назарбаев университетінде, еліміздің өзге жоғары оқу орындарында, сондай-ақ Германия, АқШ, Қытай, Оңтүстік Корея, Ресей, Түркия, тағы басқа елдерде білім алып жатыр. Әрбір түлек мектептің мақтанышы. Қазақ жерінің асты мен үсті байлыққа толы. Бізге адами ресурсты дамыту керек. Технология жоқ, соны әкелу керек. Білім беру жүйесі алға басса, экономика да өрлемек. Мемлекет басшысының да талап етіп отырғаны осы.